Мемлекеттік органдар арасында өзара келісу мен талқылау жұмысы аяқталғанша кез келген бастаманың негізгі мән маңызы да өзгеріп кетеді. Мәселені жедел шешумен қатар экономиканың ұзақ мерзімді дамуын қамтамасыз ету өте маңызды болып табылады. Қазіргі жағдайда экономикамыздың мейлінше еркін дамуына мән беруіміз қажет. Еліміздің дамуының жаңа белесіне шығаруамыз десек, бұл жұмысы да жедел және дәйекті түрде жүргізген жөн. Президенттің айтуынша, былтырғы жолдауында жаңа экономикалық саясаттың негізгі бағыттарын айқындап берсе, бүгінгі отырыста қазіргі экономиканың ахуалына қатысты өзекті мәселелерге тоқталды. Бүгін президентіміз үкімет отырысына қатысып, жаңағы бірқатар мәселелер туралы, еліміздегі жасалып жатқан реформалар, жаңа өзгерістер туралы тапсырмалар беріп, ұсыныстарды айтты. Оның ішінде жаңағы тоқтала кететіні денсаулық саласына байланысты өз ұсыныстарын айтты. Жаңағы ауылды жерлердегі азаматтарға, оның ішінде жаңағы жастарға берілетін мүмкіндіктер, одан кейін жаңағы мемлекеттік міндетті сақтандыру қазір көп адамдардың көкейінде жүрген сауалын жаңағы жеңілдетсін. Мемлекеттік міндетті сақтандыру жүйесін жеңілдету туралы, жалпы адамдарға қолжетімділік туралы арнайы тапсырмалар берілді. Одан бөлек жаңа үкімет құрылды, жаңа премьер-министр тағайындалды. Енді жалпы үкіметтің құрамында айтарлықтай көп өзгеріс болмаса да, дегенмен премьер-министрдің ауысуымен жаңа тың реформалар, жаңа бастамалар көп болады деген ойдамыз. Енді біз азаматтарды еңбекпен қамту, халықты әлеуметтік тұрғыдан қорғау маңызды бағыты. Қазір еңбекпен қамту орталықтарын жаңғыртып жатыр. Осы жұмыста аяқталу уақыты қажет. Оларға нақты нәтижесіне қарай, яғни жұмысқа орналасқан адам санына байланысты ақы төленген жөн. Үкімет барлық амал тәсілді зерделеп, халыққа әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа кешенді үлгісін ұсынылады деп хабарлады. Бүгін Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев үкіметтің кеңейтілген жиында парламенттің таралу туралы және де осы елдің ел экономикасының жаңа моделін құру туралы пікірін біз оң шешім деп қабылдаймыз. Және де бұл әні әрине ең басы кез келген мемлекеттің бұл мынау халықтың жалпы экономикалық әлеуеті болып табылғандықтан әрине қазіргі жағдайда Қазақстанның жаңа экономикалық моделі дегеніміз бұл әлеуметтік жағдайы, халықтың әлеуметтік жағдайының жақсаруы. Сондықтан да келер жаңа басшылық, мынау парламентқа деген жаңа ұжым, жаңа құрам осы мәселелерді жоғары деңгейде шешеді деген сенімдеміз. Еліміздің барлық азаматына бірдей жағдай жасап, шын мәнде көмекке мұқтаж адамдарға жәрдем беру әлеуметтік мемлекеттің басты міндетіне қараса да. Қазіргі мемлекет бюджетінің жартысының көбі әлеуметтік салаға бөлініп жатқаны барлығымызға белгілі. Соңғы жылдары әлеуметтік саладағы инфрақұрылымды дамыту үшін біраз жұмыс атқарылды. Әлеуметтік сала мамандарының, әсіресе педагогтар мен медицина қызметкерлерінің беделін арттыруға баса мән беріледі. Азаматтарға көрсетілетін қызметтің сапасы жақсаруы қажет екенін басшылық қала отырып, бұл ең алдымен денсаулық сақтау саласына қатысты мәселе екенін айта кеткен болатын. Бүгін өздеріңіз білетіндей, президенттің қатысуымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Енді көптеген өзекті мәселелерді айтып өтті. Жалпы біздің Қазақстанның экономикасын 2029 жылға дейін 450 миллиард теңгеге дейін көтеру мәселесін атап өтті. Енді бұл өте өзекті деп ойлаймын, өйткені экономика көтерілген жағдайда халықтың әл-ауқаты да, халықтың тұрмыс-тіршілігі де жақсарады деген сөз. Сонымен қатар енді мына салық жүйесіне тағы да басқа осы сияқты керекті маңызды жүйелерге жасанды интеллект енгізуді көздеп отыр. Енді жалпы ғалымдардың зерттеуіне бойынша 26 жылға дейін бүкіл әлемнің кәсіпорындарының 80% осы жасанды интеллектті қолданады. Сондықтан да біз заман ағымынан қалмай осы цифрлық экономиканы жүйелі түрде дамытуымыз керек деп есептейміз. Және де енді әділетті Қазақстан осы ұғымдардың халықтың толық санасына жету үшін, халық осыны түсіну үшін, жаңағы мемлекеттік органдардан көңілі қалмау үшін біз ашық түрде. Бүгін бірқатар мәселелер талқыланды. Әрине, басқа да өзекті мәселелер бар. Үкіметтің алдында тұрған міндеттер өте маңызды. Дереу жұмысқа кірісу керек. Түптеп келгенде экономиканың әр саласында түбегейлі реформалау жасалуы тиіс, деді мемлекет басшысы. Еркін Азатқожа, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исақов, ТВК-6 телеарнасы.